сау болыңыз. Айса жанның құлағы елең-елең ете қалып жатқан сияқты ғой. Кім? Не? Кто сказал Медина? Шай, шай ол. Кеше Медина ақыр кешірмеген сияқты. Кеше Мединаны көрдік қой енді. Бағдарлама біткеннен кейін. Е, мен оған айтқан едім, кеше кей барам, кешірім сұраймын, жақсы бір сөйлесеміз. Бардың ба? Жоқ, мен қатты кішкене ауырып жатырмын, сол үшін Медина кешірім сұраймын. Қатты кішкене ауырып жатсың? Қатты ма, кішкене ме? Приболел чутка десем болады. Бүгін жақсы болды. Кеше киіз үйдің ішінде арбалып жатыр едіңдер ғой біреу. Иә, содан кейін примерно кешке ауырып қалдым. Айсажанға айтқым келеді, осы тарапта Камиламен қол күрестіріп алысқанша Мединаның сезімін қайтадан ашуға алыспайсың ба деп. Ол біз дайындықта болдық қой барлығымыз. Сол кезде юртада суық өтіп кетті ғой деймін сол. Білмейміз, естіп сәттеріңді жоғалтып аласыңдар. Медина өзі екі ойлы болып кеткен еді. Кеше сен бармай қойғаннан кейін меніңше мүмкіндіктер одан да азайған сияқты. Жарайды, енді оны алдыңғы уақытта көре жатармыз. Енді Айсажан десе нәзік қол көтереді, нәзік тұра тұр. Өйткені ортаға негізі кешеден бері кәдімгі интриганың көкесін көрсетіп, екі ортада Камила жайлы бірыңғайсыз дүниелер ортаға шығып кете жаздап шықпай, әбден бізді кәдімгі қызықтатқан Діл бар Айбекпен таныстығы, сонымен жайық жайлы не айтады, екеуі не сөйлесті, Камиланың оған қатысы қанша, талай қызықтар қазір шашылатын сияқты. Құрметті көрермен, Діл барды ортаға шақырайын. Діл бар. Кәдімгі бір сөйлесе, кәдімгі шаққаны былай тұрсын, кәдімгі сойып салады ғой бірден. Камила кешеден бері өз-өзіне келе алмай жүр әлі. Иә, мен бір жай ғана күнделікті қолданатын, өзіміздің жатып тұрдың ба, не үшін амандаспайсың деген сөз тіркесін қолдану арқылы бірнеше қатысушыны бір түрлі жағдайға қалдырған сияқтым да. Кеше өзім эфирді қарадым, түрлеріне қарасам түрлері ағып кеткен, бір тыпыршып жатыр барлығы, мен түсінбедім не болғанын. Өзім де біртүрлі оқып қалдым, сонда мен осындай ыңғайсыз жағдайға қалдырып қойдым ба деп бір сөз айту арқылы. Кеше негізі Камила мен келеңсіз жағдай орын ала ма деп қорыққан едім мен. Өйткені Камила бұлқан талқан болып, қазір мен эфир бітсін, көрсетем, үйтем, бүйтем деп кәдімгі дайындалып шыққан едім. Иә, мен де негізі күттім, быт-шытыңды шығарам, қазір сен дегенге мен бір жарнамада келіп, менімен сөйлеседі ма деп олай бедім, келген жоқ. Менде дайын отқам негізі сөйлесуге, сөйлесек деп. Енді бұл бір жақсы белгі. Яғни Камила өзін сабырға шақыра алатындай дәрежеге жетті. Немесе, а Камила? Жоқ, менде ол ашумен шыққан сөз ғой, бұтшытыңды шығарам, корона сөзім ғой. Яғни бұл мен бармаймын, мен бармаймын, мен тиіспеймін ешкімге. Яғни сен сабырға шақыра алдың өзіңді, ашуың басылды. Конечно, менің анамның да айтқан сөздері бар. Кім не десе де болды. Ал менікі ашумен шыққан сөздер емес. Менікі явно егер керек болса, істейтін затты істеймін мен. Ештеңеге қарамаймын. Өйткені бұл жақта менің намысым кетіп жатыр, менің ашуым кетіп жатыр. Мен сондай өзім эмоциональный адаммын. Қазір сабырмен сөйлеп отырмын, қазір жынданып кетуі мүмкін. Кеше Айбек YouTube арнасында мен студия жаққа бара жатырмын деп көрермендерге хабарлап қойған екен, келді ма? Жай? Жоқ, келген жоқ. Эфир кезінде жазып жатқан еді ғой. Жоқ, Камила ханым, жайықтың өзі айтты емес па? Маған 3 жылға дейін ешкіммен төбелесуге болмайды, мен деген ертең кетіп қалам деп. Содан кейін кеше өзі төбелеске шақырды, бірақ мен түсінбедім сонда. Мен ешкімді төбелеске шақырған жоқпын. Еркек басымен YouTube комментариямен соғыспай өзім бетіме айту керек еді. Нормально сөйлестік екеміз, нормально кетіп бараттық. Үйге барып Instagram желісін ақтарсам, бір болайықтың Instagram желісінің астында менің видео, біздің сол туралы айтып отқан видеоларымыз астында провокационный сөздер жазып қойыпты да. Мысалы? Қара жорға билік қоясың ба не деп жазып қойыпты. Оны мен негізі бетіме айтқам. Сол үйге барсам, комментарий оқып жатсам, сол сөйтіп жазылып тұр. Мен үйтіп жазсам бір жөн. Ол дұрыс емес қой енді. Енді сен өзің айттың ғой, қара жорға билейім келеді деп. Енді саған айтты, билеп қоясың ба қара жорға деп. Жоқ, енді ол жеке сөйлескен кезде айтты ғой маған, ол затем шығып кеткеннен кейін қайтадан Инстаграмға жазу. Жоқ, Дилбар, негізі Айбекте де ондай қасиет бар екенін мен білдім. Осыдан
Birinci aylar, ostan 2 ay burun маусым басталган кездериши ортага чыгып өзүмдүн тарыхым айткан кезде аузунан мысык деген сөз чыгып эдим менде. Сол кезде сол видео кетти да по пабликам. Сол кезде сол комментарийлерге жазыпты да тоже, типа мысык туралы мен кегилетип провокация чыгарыпчы. Сол кезде өзүнө жазып берген болатын ма? Салам алейкум депчи. Жок, бул жерде айта салайымшы, жайык мында олар сени в темную использовать этип атыр. Олар эфирге узак чыкпады, олар интерес кызыгышуулук кетип калды. Сол себептен калай ортага чыгып, кызыкты провокация менен чыккан түрлөрү го, сен сол провокацияга каз берилип ат. Сен канча каз сөйлейсин, сонша сен аларга ат косуп жыйнап бересин. Лучше полный. Маган да күчтүү болуш үчүн жана мен барым го сол жерде. Назык, сен шатаспашы, пожалуйста. Эң биринчи мына жерде ким бастады? Жайык бастады өткөн эфирде. Мен кара жорга билеген кептир Дилбар мен. Сен сөзүнөн соңунан кийин айтайыш, пожалуйста. Сен сөзүнөн кийин Айбек комментарийга жазды. Калайсыңда сен кара жорга билесин деп. Сен биринчи бастадың го жайык. Неге казып өтүктеп отурсуң да? Мен кимдин касында отурдум? Анын касында отурдум. Сол кезде жайыкта касында отур го, жайыкта билеуге болот го деген кезде мен турдум да, эрегесип, жок, мен сени кара жорга билегим кептир деп айттым. Мен сөздү бастаган жокмун ол кезде. Жок, Зарина, неге аякта жайыктан гана көрүп отсуңдар? Дилбардын өзү бастап жайыкка сөйлөгөн кезде неге сол кезде айтпайсыңдар? Дилбар, сен өзүң сөйлөмө жайыкка деп. Энди келип аякта Айбек жайыктан көрүп отур. Нурсултан, осы сен кызды түзөө керек, жигит түзөгөнчө. Жок, Нурсултан, осы мен биринге пикирин айтып аткан кезде сен мукуят тыңдайсың ба? Мен жана не деп айттым? Ким биринчи басат, жайык биринчи бастады деп. Биринчи бастаган жок, бүкүл деп айтып отурсуң, кичкене внимательно тыңдашы. Биринчи бастады, бастамады, аны азыр көрөмүз го. Жайықтың маған айтқан сөздері өтірік па, шын ба, кеше мойындаған жоқ. Мен айтқан жоқпын ондай сөздерді деп. Қазір Айбектің өзі сұрайтын болады, сен айттың ба, айтпадың ба? Сол кезде енді көреміз. Кім бірінші бастаған? Жаңағыдай Айбек ынжық деген не керегі бар деймін да, ондай сөздерді. Сөздердің. Саған жайық Айбек ынжық деп айттым ба? Айбек тек қана публикаға ойнауды ғана біледі. Мен танысып отқан жігіт туралы басқа бір жігіттің олай Айбек ынжық. Машина айдаудан басқа дым білмейді, машинасын кредитке алған. Мен сұраған жоқпын, ол кредитке алды ма деген сияқты нәрсені. Айтқан жоқ, олай айтқан жоқ. Жайық, мен қайдан білемін онда, қайдан шығарып алдым ол сөзді? Айбек ынжық деп айтқан шығармын, бірақ машинасын кредитке алды деп айтқан жоқ. Кеше ынжық деп айтпадым дедің, енді бүгін айттым дедің. Мүмкін ертең тағы бәрін айттым деп айтатын шығарсың. Қойшы, пожалуйста, Айбек шықсыншы, тезірек күттім. Шах мырза, негіз бар ғой, ақылды әйел болса, бұл негізі өзінің кеуіне деген сияқты сөз бар ғой, өзінің кеуіне жаман сөздер тасымайды да. Сен сонда жайық саған сондай заттар айтты да, Дилбаршы. Сен соның алдында барып Айбекке айтып бердің. Не мақсатта айттың? Мен түсінбей отырғаным, қандай жағдайда айтты бұны? Яғни, тұра тұр Дилбар, саған айтарым бар деп отырғызып қойып, мен саған бүгін Айбек жайлы айтайын деген міндеді ме? Қандай жағдайда айтты? Қандай контексте айтылды? Жалпы әңгімеден әңгіме шығып кетті. Айбек таста менімен баста деп қызғанышын білдірді да маған. Қашан айттым мен саған? Мен үйтіп айтқан жоқпын саған. Айбекпен таста менімен баста деп. Бөлмесінде мен сөйлейін немесе сен сөйле. Егіздің мәссаған қатысушылар бөлмесінде Айбек таста менімен баста. Я, содан соң айтты маған, сен Айбектің машинасына қызығып жүрсің ғой деді. Бұл әңгімеге Айбекті өзін шақырып араластыру керек сияқты. Келе ғой Айбек. Айбек, қош келдің. Қош көрдік, ассалаймын, қалайсыздар? Уалейкум ассалам, жақсы. Гүлін қайда Айбек деп бірден мына қыздар бас салып жатыр. Бірақ Айбек бүгін гүлден гөрі, Дилбардан гөрі жайықпен сөйлесуге келген сияқты. Солай ма? Иә, дәл солай. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Біз жақсымыз, шүкір. Сіздер білмеймін. Мен жақсы емеспін. Екі күннен бері араларыңызда бір түсініспеушіліктер. Жоқ, негізі мынандай нәрсе ғой. Қазір ұрыс болып кетейін деп тұрған сияқты енді. Мен сендердің жағдайларыңды білсем, екеулеріңнің видеоларың бар, соған обал. Қазір әбден айғай шу қырғын төбелес болып жатқан кезде видео көріп отырсақ бір түрлі болатын сияқты. Негізі кездесулер болып жатыр араларыңда. Әңгімелерің айтуға болмай ма, жоқ әлде бола ма, жақсылықтар бар ма? Айтылмайтын дүниелер көбірек па? Жоқ, негізі айтылмайтын дүние дейтін нәрсе жоқ. Барлығы жақсы, кездесулер күнделікті болып жатыр. Барлығы жақсы деп айта алмаймын. Кейбір нәрселер ұнамай жатқан жайттар бар негізі мен үшін. Мысалы, видеодан кейін айтсам бола ма? Ойымды жинақтап алсам. Керек, видео көрейік.
Я әдемі шыққан видео екен шын мәнінде, бірақ Айбек бір протест болды ма, жаңағы бір қарамай отырдың ғой, яғни. Жоқ, мен көріп алғам ғой. Кішкене көріп алғаныңды біліп отырмын, бірақ ойым бәрі адам әдейі қарамай отқан кезде белгілі бір наразылық белгісі деп қабылдадым да мен. Олай емес па? Жоқ, негізі видеоға ешқандай наразылығым, бит қарамаған себебім ойым бәрі басқа нәрседе тұр негізі. Жайықта. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды ғой Шақмырза. А, яғни белгілі бір әңгімелердің төркіні Ділбардың да кінәсінен деп ойлайсың. Енді мәселе болғаннан кейін ол екі жақты болады барлығына. Бір адам кінәлі болмайды никогда. Бірақ енді жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды бекер айтып отқан жоқ. Мысалы, Жайық кеп Ділбарға ондай әңгіме айтпаса, Ділбар өзіңнен кеп маған ондай нәрсені не үшін айтады ол? Сосын кешен арғы күні мен эфирге келген кезде, эфир уақыты біткен уақытта Айсажан шықты бірінші, қасында жаңа бір екі қыздар тұрды. Сосын Жайық келді. Сосын Қаражарға одан кейін шықты. Ділбарға айтқан әңгімелерден кейін жаңа Айбек ынжық, Айбек осындай, Айбек таста, типа мен анамнау деген сияқты сондай мағынамен келтіріп тұр ғой сөздің түбінде, астарында. Сосын не үшін екенін білмеймін, сен Айбектің машинасына қызығып жүрсең, Айбектің машинасы кредит қалған анамнау деп. Мысалы да, екеуміз араласқан жоқпыз по факту да. Сен мен машина наличка қалдың ба, кредит қалдың ба, сен білмейсің да мысалы. И жарайды, білген күннің өзінде, тоқта, мен сөйлеп отырмын. Мен сен ол нәрсе тоқтатып, сен емес қой, бай. Тоқтату керек болса, ке тоқтатып беремін. Бірақ кішкене суважение, мен саған сабырмен сөйлеп отқаннан кейін до конца тыңдай салай. Қазір сен сөйлеген кезде жоқ деп айтып тұрмын ғой саған. Тыңдай алмаймын мен, көзім қазір бірақ нәрсені көріп тұр. Не нәрсені көріп тұр? Сені көріп тұр. Енді жүгірсішке. Енді сонымен не айтпақшысың, мені көріп тұр анаң? Ондай әңгіме болған жоқ деймін. Жоқ, сөздің астары не сонда, мені көріп тұр анаң? Адымды осың көріп тұрмын ғой сен. Жоқ, Жайық, сен неге бір точкаға қадалып отырсың? Короче, Жайық, маған да қарасаш дейсің. А, жаргондар қоспай сөйле, нормально сөйле. Сосын эфирде отқан кезде Қаражорғаның мәселесі басталып, Ділбар сөйлеп жатқан кезде сен сразу микрофонмен жағаласып, жоқ, мен Қаражорға билеген кепті, мен эфирді көріп отырмын. Е, демеш маған. Ділбар андағы сөйлеп жатқан кезде Жайықты отыр ғой қасында деді. Мен сол кезде айттым, сенмен билеген кеп тұр деп, мен ехидін айттым бірақ. Жоқ, сен Қаражорға қатты билеп қоясың ба деген нәрсені мен солдан кейін барып саған жазып жіберін. Иә? Одан кейін жазған жоқсың. А, мен сен кешен арғы күні эфирден күтіп алған кезде сен маған не деп айттың? Айсажан, сен тұрдың ғой. Қасында бір бала тұрды, атын ұмытып қалдым. Мен Жайықтан сұрадым ғой. Міне Айсажан жігіттер тұр. Жігітше мен туралы ештеңе айтқан жоқсың ба дедің? Жоқ, мен сен туралы ештеңе айтқан жоқпын дедім. А сен қазір мен шымылдықтың арызында тұрған кезде иә ынжық деп айттың деп. Сонда бұл екі сөйлегенге жата ма жатпай ма? И содан кейін келіп сен еще маған еркек емес деген еркектің сөзін сен айтпай қойшы бауырым. Еркек сөзін мен айтамын, че там? А еркек емессің деп айтты ма не саған? Айтты ғой жаңағыда мен шымылдықтың арызында тұрғанда. Иә, болды ондай әңгіме. Шын мәнінде иә. Сонда сен маған өте дұрыс сұрақ қойып отыр. Сен маған жеке кездесуде мен жайлы ештеңе айтпадым дедің. Жігіттердің көзінде. Айсажан куәгер, ал қазір эфирде өзің иә ынжық деп айтқаным рас деп отырсың. Неге үйтесің? Шын мәнінде иә, ұстайтындай бір мәселе. Қалай шешіледі екен және түбінде бұның нәтижесі не болады? Жарнамадан кейін. Айбек, Ділбар, Жайық мәселесі талқылануда студиямызда. Сонымен Жайық, Айбек ынжық деген сөз айтылмады депсің басында, және кейіннен иә айттым дедің. Бүгін мен, иә, бүгін. Иә, бүгін айттым. Сосын, бағана еркек емес деген сияқты нәрсе үйге барып сөйлесіп біткеннен кейін, комментарийін көргеннен кейін айттым. YouTube-қа да қаншама комментарий жазсын, сөйтіп аудитория жинай алмайсың ба, брат, айтсаш, реклама жасап берейік кішкене. Оған бармай тұрып сен жаңа сөзіңе жауап берсеш. Сен маған кеше екі жігіттің көзінше айтпадым ба, жігітше ма дегенде жігітше дедің. Енді қазір айтып отқан не? Мен оған дейін айтқан жоқпын. Не деп айттың? Мен оған дейін айтқан жоқпын. Одан кейін қалай айттың сен сонда? Одан кейін комментарийіңді көріп айттым. Тұра тұр, Ділбарға сен Айбек ынжық деген әңгімені қашан айттың? Қашан айтты? Қашан айтты Ділбар? Ділбардан сұрайын. Кеше эфирде айттың ғой? Кеше айттың ба? Точно ма? Нені Айбек ынжық деген сөзді ма? Айбек ынжық, оны тастамаған көрші. Бағана мен... Одан алдын айтылды. Қашан? Қанша күн бұрын айтшы? 2-3 күн бұрын шығар. 2-3 күн бұрын айтылды. Енді? Кішкене еркек... Сен еркек деген сөзді аузыңа алмашы, сен наған ответ берсеш, 2-3 күн бұрын айтқаныңа. Ответ бермеймін, не болды? Ответ алғызлашы аузыңа. Ответ бере алмайсың ғой, значит. Онда сен еркек емессің, онда сен жігіт емессің. Сен онда, бауырым, сен черти аласың.
Чертила? Иә. Ол мағынасы қандай чертила деген сөздің? Ол мағынасы күшті. Осы сенің, жоқ, терпила емес. Чертила. Үткен терпила өзі ғой. Мына жерде қандай күшті слайдтер кетіп қалды, иә? Шынымен де вообще түсінбей отырмын, не әңгімелер айтып отырсыңдар, брат. Айсажан, Айсажан, сен қоясаш микрофон. Келесі мен сөйлесем әлі. А, сен мен сөйлесесің бе? Кешегі үшін. А, кешегі, кешегі ол. Өзің бірінші бастадың ғой. Жоқ, не бастадым? Жоқ, оны Дилбар бастады, айтты ғой, мұнжындап Айсажан де айбек болды. Жоқ, енді ол сөз сен айтпасаң да болады ғой. Жоқ, қалай айту, не айту керек едім, иә? Сен кеше ортаға шығып, Айбек деген кім ол, шақыркеш? Менмен бойға шыға алмады. Жоқ, мен айттым. Ей, қате. Енді мен айтқаным сөзім Айбек, мен айттым. Айбек есі желание. Адилбар сен көрдің. Солай айтылды, маған айтылды. Айбекті шақырып кеш, бойға төбелесе аламады. Ай, қалай жеткізген, а? Мен айттым, далада, далада төбелеспеймін, далада сөйлеспеймін. Кешегі эфирді, кешегі эфирді екі құлағыма наушник салып, мен зарлым өзім көріп келеатын. Енді не тыңдадың онда? Үйтіп айтқан жоқ қой. Сен кеше ортаға шығып, өзің айттың ғой сен. Айбек деген кім ол? Шақырпеш, типа анау-мынау деген сияқты. Енді астары мағынасын сөзім барлығы соған келіп тұр ғой. Айбек былай айтты ғой, Дилбар, сен Айбек екеуімізді төбелестіре алмай жүрсің ба? Мені қорқақ деп отырсың ба? Төбелесейін ал, жарайды. Айбекке айтшы, рингқа барсын, менімен төбелессін. Тіпті сөйтіп арманға жүрсін. Саған да айтып отырмын, желание бар болса, жүр бокстасайық. Любой жерде сенімен бокстасам, брат. До конца, до краю. Дилбар просто кішкене Айбек күшті, Айбек мықты деп айтып отыр ғой, сол көрейік та енді. Олай өйтіп айтқан жоқ. Кеше Айбектің қасында өзің қалай ұстағанын көрдік қой деді. Жорғалап Айбек маған тиіспеш дегенге келтірді ғой енді. Өткені ол. Жорғалады ма Айсажан сенің алдыңда? Ондай мағынамен түсінген жоқпын мен. Ол жерде ондай мағынамен түсінбей қой, ол дәл сол сөзді қолданды, жорғалап деді. Жорғалап деп айттың ба сен? Нақты жорғалап жүрдің ба Айбектің алдында деп. Менің көзіме солай көрінді, өйткені Айсажан мен тек қана амандасты. Е, Айсажан наушнигің қайда кетті сен? Жоқ, жоқ, жоқ. Жаңа наушнигі жайықты күтіп тұрған кезде қасында тұрды ғой Айсажан далада. Менің көзіме солай көрінді. Сол кездегіні айтып отыр. Енді Айсажан сенің алдында жорғалады ма не? Жорғалаған жоқ, нормально тұрды ғой. Енді қызың айтып отыр ғой. Айсажан ол жерде только бірақ нәрсе айтты. Че там жайықты не үшін күтіп тұрсың, анау мынау қазір нетіп кетпеңдерші, төбелесіп кетпеңдерші, мен сендерді ажырата алмаймын, ажыратпаймын деген сияқты. Сондай ғана әңгіме болды. Дұрыс қой. Өйткені жоқ, далада төбелес, далада жігіттер төбелесе, мен желание жоқ ажыратты ғой. Енді ол низкий уровень да мен үшін, далада балалар төбелесе. Сосын мен төбелес үшін келген жоқ, мен сөйлес үшін келдім. Сосын бұл Айсажан жаңағы әңгіме рас па? Жайық шын мәнінде жігітше мен сен жайлы ештеңе айтпадым деп қолын берді ма? Оны шын айтсам да мен олар айтқан сөздерін білмеймін бір. Тыңда, тыңда. Сен қасында тұрдың. Тыңда. Жоқ, сен уже секіріп кетейін деп жатқан сияқтысың. Жоқ, жоқ. Мен де чертила 2 деп жасаймын деп жатсың ба? Мен кокес айтайын. Болмайтын әңгіме сен. Ей, брат, сен мынандай киношник. Сен айтып жатсың. Жоқ, сен киношник. Бір-біріне болмайтын нәрсе айттыңдар екеуіңдер. Жоқ, мен конкретно сұраған нәрсемді айтшы. Тұра тұршы, Айбек, бір минут. Сендер нақты бір теманы үшін айтпаңдар, сендер бір неприязнь, киношник сен, не ты деген. Бірақ былай тұрыстап болмайтын сөз ғой, сол үшін есіме жоқ. Абидасын не үшін айтты білесің ба? Сен қыздардың көзінше қатты қара жорға билеп қоясың ба деп, не үшін очко жинап тұрсың деп. Ол соны айтты, ол соған жынданып тұрды. Сосын тұрды да мен бір-екі жерде боқтап жердім, сосын тұрды да менің сөзіме еліп, сен мен боқтама анау мынау деп, сөзден теманы ауыстырып жатыр. Сосын мен былай қарай магазин жаққа жүр онда дедім, сен келдің, дәке сен болдың ғой. Сосын тұрды да жайық дедім, ладно, оны былай тұра тұрсын, алдындағы сен айтқан әңгімен мен туралы рас па дедім. Жоқ, мен сен туралы ештеңе айтқан жоқпын дедім. Міне жігіттердің көзі тұр. Жігітше ма дедім? Жігітше деді. Екеуің тұрсыңдар ғой. Жоқ, мен именно сен айтып жатқан нәрселерді айтқан жоқпын деп айттым. Бірақ біздің арамызда сен туралы әңгіме болды деп айтқан жоқпын. Именно сен айтқан нәрселерді айтқан жоқпын мен. Маған машинасы кредит қалды деп айтқан жоқпын дедім. Сендер екеуіңдер қол ұстасып кеттіңдер ғой. Ах, блин, Дилбар, сен неге маған кайф салып отырсың ба? Не, үш жігіт қатын секілді бір-бірімен сөйлесіп отыр. Не әңгіме мынау? Біз мына жерде қарақматас шешпей бір болмайтын әңгіме ғой мынау деген. Жоқ, сол болмайтын әңгімені бастаған жайық. Сен басып отырсың ғой бәрі әңгімені. Жайық маған не үшін айтады? Маған бір түрлі ғой, мен танысып отырсам. Мен айтайыншы, Дилбар қыз баласы да, Дилбар қыз баласы. Ол аузына келген айтып қоя салады. Аузына келген демес, жайық сен де аузынан келген өсек тасып жүрсің ғой. Өйткені ол қыз баласы, оның сущностьі да. Бұл жерде Айбектің просто соның сөзіне еріп маған келген деп. Енді қарашы, мен соны уточнять үшін сенен сұрадым ғой, жігітше ма деп. Жайық, мен сразу бір жақты тыңдап, сразу әрекетке көшпей, мен сенімен сөйлесіп өзің аузынан тыңдау үшін сол нәрсені былай қарай шығарып сөйлестім ғой. Айттың ба жігітше? Жүр былай деп. Сен қыздардың кезінде маған ладно, ол бөлек әңгіме. Сосын осы нәрсені сұрадым ғой. Бөлек емес, давай сол. Жоқ, по факту сөйлесейік. Болды, жарайды, сол жерде очко жиналған болып сен көзіңше бола салайын мен. Бірақ сен жаңағы айтқан сөзіңше жігітше ма айтқаның, айт мен туралы бірнәрсе айттың ба? Мен туралы дедім, мен туралы. Иә. Ол жерде ана сөз, мына сөз деген жоқ. Мен сен туралы әңгіме болды. Қараш, брат, Айсажанмен де әңгіме болады. Сен Айбекті таста, Айбекті тастама деген сияқты спор болады екеуінде. Сен нақ предъявлять етпейсің ол сол үшін.
Мисан, қазір ғана айттың. Бірінші сенмен сөйлесем, сосын ол жақ кезінде басында дил менен аттап, менен аттап Дилбар мен сөйлескенде сен кімсің? Мен сенен аттап атамайтындай. Айттым ғой Мисан осы жерде, сен мен досым емессің деп. Бірақ түсінбегенсің ғой сен. Алдау, алдау мақсатында алдың ғой, Мисан айттың ғой сол кезде. Дилбар мен сөйлеспе, мен сезім бар Дилбарға. Сен теманы ауыстырмашы, сен конкретно. Сен айттың ғой Мисан. Сен қалай? Қалай? Сен айттың, жұмыс па мен алайын деп отырдың. Қандай жұмыс па бұл? Айтшы, ұнатып алдың ғой сол кезде. Жоқ. Мисан айттым, жақындама дедім. Жақындама дедім. Сен сол кезден бастап сөйлесіп жүрсің Дилбармен. Сен яп басқа тема айналдырып отырсың яқта. Сен яп басқа тема айналдырасың. Сен конкретно жігіт емессің болды, мен айтамын. Мен уже айтқан, сен терпеласың. Сен терпеласың. Мен мына жерде Айбекке бір сұрақ қоя кетейін. Қызық ерекше диалог болып жатыр. Бірдеңе алып қосайын десең де енді білмеймін. Не айтасың бұл сен? Арасы ол сен айтшы. Айбекке бір сұрақ қоя кетейін деп едім. Жалпы, брат, енді сен бірдеңе болса енді қазақи дін жолындағы адам дейсің ғой енді. Жалпы сен айтқан жоқ. Енді солай көрінесің ғой енді. Сен айтасың қазақи қазақ деп. Еркек тұрып әйел сөйлегеннен бездейді. Мен Айбекке сөйлеп отырайын. Мен кішкене тыныш отыра тұрсаң. Жалпы Дилбардың іштегі эфирдегі нәрсені сыртқа тасып, сыртта семей болған нәрсені жайыққа тасыған ол қаншалықты орынды, брат, сенің ойыңша? Ал жайықты мен танысып отқан жігіттің туралы айтқан қаншалықты орынды? Еркек тұрып әйел сөйлегеннен бездейді. Брат, сен мына жерде жігіттермен сөйлесем сөйлесем дейсің, сенің алдыңа шығып кетіп отырған қасыңдағы болашақ жарың дейік, соған кішкене көңіл бөліп қараңызшы, кішкене дұрысырақ болады. Тұра тұршы, Таканс айтып болсын да, мен әлі жауап берген жоқпын ғой. Иә, брат, қаншалықты орынды деп ойлайсың сол әрекеті? Орынды болғанда сен қызыңа, сен сөйлесіп жүрген, танысып жатқан, болашағың деп көріп жатқан адамға сен туралы андай нәрсе айтады да, и ол нәрсені просто ысырып, көз жұмып, құлақ аспай мән бермеген, ол да қаншалықты орынды? Ол да орынды емес қой, бауырым. Ол да дұрыс емес қой. Жарайды, жаңа. Тем более, мысалы, бұл жерде конкретно жайық конкретно допускать етіп тұр, по полной. Жарайды. Мен қалай бұл сөзді спорт салмаймын? Жарайды енді, допускать. Брат, айтып тастайыншы, Таканс, сөзіңді жатып тұрайын. Жарайды, жаңа, жайық. Мен допускать етсем, өз сөзіме жауап беремін. Мен жүгіріп келіп, мен сені ұрғаным қалап отырсың ба? Не провокация шақырып отырсың ба, или мені бір нәрсе тілеп отырсың ба, түсінбей отырмын. Барынша сабыр сақтап үндемей отырмын ғой мен. Мен сені Дилбар тартып ала алмай отырмын. Кім? Мен. Қолынан келмейді, қолынан келмейді ондай нәрсе. Келеді конкретно. Мен сені конкретно конкурент ретінде де көрмеймін. Келеді. Мен чертелан конкурент ретінде көрмеймін. Келеді. Келеді. Дилбар былай ғой, негізі қызсың ғой сен. Жарайды, көп сөйлеп қоясың. Может, сол қасиетіңмен де басында маған шығарсың, мағанша. Иә, мен саған өкпелемеймін негізі. Ешқандай нәрсеге өкпелемеймін негізі. Просто өкпелейтінім сені жіберіп алғаныма өкпелеймін. Еділ не болды саған? Еділ не болды? Жайық қақта? Қайқа жібердің жайықты? Дилбарды иттің етінен жек көретін жайық қайда? Жек көріністің бәрі, иә, не үшін деп ойлайсыңдар сендер? Адам қандай адамды қатты жек көреді? Адам қандай адамды қатты жек көреді? Жақсы көретін адам дегісі келіп тұр ғой. Айбекке сұрағым бар да, осы кеше бар ғой, кеше Дилбар мен Айсажан ойнап отты ғой. Сол кезде соған не дейсің негізі? Сол мен қазір өзін отдельно осы жерде сұрайын деп отқанмын. Жоқ, отдельно емес, көзін шеше алайын деген ғой. Сол кезде Дилбар дұрыс істеді ме? Нұрсұлтан, бір 5 секунд ойланасың ба сұрақ қою орнына? Жайыққа айта салайын. Қараңдаршы, мысалы жаңа ғана Айбектің көзінше бір жігіт мен сенен Дилбарды тартып аламын деп бетіне айтты. Және келесі сұрақ, сен мына жерде Айсажанмен ойнынан не дейсің? Мына жерде көзінше мен сенен Дилбарды тартып аламын деп айтып отқан жігіт бар есінші. Иә, естідің ғой, көріп тұрмын ғой. Кәдімгідей солай. Ал енді оған үндемеген жігіт, ол ойынға не деу керек енді? Өзің ойласаңшы. Оған үндемеген емес, шақырды. Айбек менің досым емес, иә? Айбек екеуі жұбы емес. Бұл таныстық алаңы, махаббат алаңы. Кеше ғана досым деп отқан сияқты еді. Жайық, сонда сен қазір мысалға видеодан да көрдік қой, ана жерде белінен ұстап, құшақтап, иіскеп, сүйіп, не істеп жатқаннан кейін қалай жұп емес деп айтуға спокойно? Білмеймін, мне кажется, олар уже жұп болып қойған. Жоқ, жоқ, жұп емес пе? Мен бұл жақта қазір ғана былай айттым ғой, қолынан келсе тартып ал, мен сені конкурент ретінде көрмеймін, тем более чертелан дедім. Бірақ мен бірақ конкурент ретінде Дилбар көріп тұр ғой, Дилбар көзінен ақ көріп тұр. Көріп тұрсың ба сен? Неме жымиып отырсың сен маған? Көріп отырсың ба демейсің? Бұл жерде Айбек айтайыншы. Айбек тоқташ, тоқташ, Бектас бауырым тоқташ. Жоқ, мына жерде тартып аламын, тартып алмаймын деп мен бір ортада тұрған зат емеспін негізінде. Иә. Олай айтудың қажеті жоқ, біріншіден. Табиб айтсын деші. Не үшін онда жымиып күліп отырсың? Білмеймін, мен өзім шок болып отырмын негізі. Кеше ғана жайық маған ұрғысы келіп, маған атылып жатқан, бүгін сезім бар деген сияқты айтып отыр ғой. Мен сені ешқашан ұрмаушы едім.
Даже сөзім жоқ, не айтарым білмей отырмын. Шок болып отырмын өзімде. Сен шок болған кезде, сонда тоқетер қалай ойлап отырсың сен? Сен күліп отырсың ғой, аяқта күліп қарсы алып отырсың ғой. Как будто тебе это приятно. Сен Дилбардан сұрап отырсың. Иә. Жауап берсіш, мен сені сұрап отырмын. Немен жерге көзің қарап отырсың? Маған қарасаң сен. Не істеуім керек? Мен не істеп отырмын мына жерде? Мен істеп отырмын, мен ана сөз үшін, мен үшін айтылған сөз үшін, мен адам спрос алып отырмын, сен неяқтан не үшін күліп отырсың? Жауап берсіш, сен немен үндемей отырсың? Мен неге ашуланым керек па, енді жылауым керек па, ортада тұрып алып? Жоқ, сен по факту бұл жерде 2 секундта ойланатын правың жоқ. Жоқ де. По факту айтады. Не істейін енді, барда қосыл, екеумізге де шанс бер, екеуміз де бақталасып көрейік деп айтайын ба енді? Дилбар, сен неғып Дилбарды қинап жатсың? Е, неғып бүйтіп ойланып жатсың? Неғып бүйтіп жатсың деп өзі білетін шығар. Өзі білмейді. Айбек, Айбек, шынымен қатты сөйлеп кеттің, жай сөйлесең. Жауап берсеңші енді. Айтпалайыншы, сенің правың жоқ қой әлі, жұп болғасың шығарса, өзің ғой торым сияқты созылып жүрген. Осы уақытқа дейін біреуге қолды болып кеткенін қаламасаң, қолыңдағы... Екі аптада дайын эфирге, ортаға енді шығып отырмын мен. Ортаға енді шығып емес, сен осы уақытқа дейін редакцияға бар. Сол екі апта бойы Дилбар мен қасымда жүр. Осы жақта. Әні. 8-9 сағат бойы мен қасымда жүр. Жайық, сен қалай спокойно отырсың, қарашы. Қалай спокойно отырсың деп. Өйткені Дилбар мені қасымда жүр. Жоқ, сен жақсы көретін адам екен да. Айбек, Айбек, айтшы, до конца айтшы. Жоқ, мен айтшы, Айбек негізі бар ғой. Бұл жерде мынандай әңгіме отыр. Айбек бауырым, негізі сен намысыңа тиетін әңгімелер отыр. Кешеден бері еркек емессің деп отыр. Бүгін де айтып отырсаң бар ғой, Дилбар тартып аламын. Өзі Дилбар сенен ренжіп отыр. Неге? Сенен жігітше қадам күтіп отыр. Соны айтып отырмын мен саған. Айтса конкретно өзі қойып қойыпса, или эфирден кейін сөйлесе алады. Районға барып па, бір жерге барып. Жоқ, конкретно. Бұл жерде, иә, түсініп отырмын. Бұл жерде мәселен барлығы мен бар, ана ұрғанды қалап отырсың ғой сен, иә? Қараңызшы. Мен алдында Жайықпен таныстым. Жайық келіп айтады маған, мінезің қалтаңа сап қой деп. Ал енді Айбек келіп айтады маған, сөйле, өзің білмейсің, анау-мынау деп. Мен түсінбедім, сонда ортада отқан ойыншықпын ба, каждый жігіт келіп маған сондай бір сөздер айтатындай. Жоқ, екеуің де енді сезім бар деп. Бар мен шешу, каждый жігіт емес. Бірақ екеулерінен де мен ешқандай бір қадам көріп отқан жоқпын бірақ. Күтіп отырсың яғни. Не дейді? Менен де қадам күтіп отқан жоқпын дейсің ба? Екеуіңнен де қадам көріп отқан жоқпын дейді. Себебі я... Мен алып қоспай ақ қояйын, екеуіңнен де қадам көріп тұрған жоқпын дейді. Бұл жерде Дилбар бар емес пе? Алдында енді басында ортаға шыққан кезде Айбекке айтты ғой, маған қашан үйленуге ұсыныс жасайсың деп. Енді Жайық, енді былай-былай мен сені тартып аламын. Сынақ болған ол кезде. Айтып тастайыншы, халыққа сынақ деген нәрсе өтпейді, тікелей барады. Жаңа Жайық айтты ғой енді, Жайық ұсыныс яна тартып аламын десе, күліп отыр да енді, ойланып қап отырыпты да. Бұл жерде сен тұрақсыздығыңды және санасыздығыңды көрсетіп отырсың. Жоқ, санасыздық емес, брат емес. Сен, брат, қандай қызға қарап отырсың сен? Сен ондай емес едің ғой. Расул, қазақтың қызын тағы да санасыз деп тұрсың ғой, Расул. Мен айтайын ба, қателіксіз адам болмайды. Барлық қателеседі. Жарайды, бір қателесер, оны екі рет жасар, үш рет жасар, бірақ қайталана берсе ол әдет қателік емес, брат. Жарай ма? Соны ұмытпа. Сенің қателігің осы жерде екеуінен де... Жайыққа ойланып қалғаның, Жайық жоқ, мен қасымда айтып отыр деп айтуың керек еді, Дилбар. Жоқ, қателік емес, Дилбар ашық айтты, екі қораз көріп отыр. Шынымен... Жайық, сен бөтен адам емессің ғой. Кеше мен саған не деп айттым? Жайық, сен көрдің, кішкене жарайды, қыздарда жоқ женская солидарность, но еркек адамдарда бар ғой. Сен көрдің, сенде Дилбармен түк шықпады, енді Айбекке неге жол бермейсің? Неге кедергі болып отырсың? Айбек берген жоқ, солидарность жасаған жоқ Айбек. Берген шығар может. Сен жасаған жоқсың. Жоқ. Берген шығар может. Сен тастың тоқтаған күткен шығар. Жоқ, Айбек, мен саған айттым, мен сезімім бар деп. Сен тастың тоқтаған күткен шығармын. Сезімім бар деп айттым мен. Тұра тұр. Сезім бұл жерде бір жоқ. Жайық, сен негізі Дилбармен таныстықты Айбек фактор үшін тоқтатқан жоқсың ғой? Иә. Сен өзіңмен өзің келіп, кәдімгі бұл қыздың қасында тіпті тамақ ішуге жеркенішті екен, ойбай деп жасырын мен анасының орамалды қызға қарсы болғаны деп түсіндім. Бірақ ресми сен кәдімгі Дилбар жамандап мына жерде қой құрсын ар ойына пәлесінен аулақ көрмегенім сен болсын деп сен өзің кеттің ғой. Содан кейін барып араға қанша уақыт салып Айбек келді. Ол қалай саған кедергі болды? Негізі анам тақырыбына келетін болсақ, анам қасымда ғой тоже. Қазір жұмыстың сезоны біткен кезде үйде анам кішкене енді баласым ғой, анама қалай подход жасау керек екенін білемін ғой негізі. Айттым, ана қандай қыз келсе де, қандай нәрсе болып жатса да эфирде, мен үшін қуаныш, пожалуйста.
Мен өзіме сіздерге жаман келін алмаймын. Өзіме ұнайтын, өзімнің рахатым үшін өмір сүрейін деп айттым. Жоқ, қатысушылар түсінбей отырмын да. Жайық осы жерде Дилбармен танысқан кезде, осы маусым басталған кезде айтып еді ғой, Дилбарға сезім бар деп, ә? Таныстық алаңында неге тоқтатты десеңдер, ол кезде жайық менің сезім жоқ деп тоқтатпаған еді. Менің анам қарсы деп тоқтатқан болды. Үйтіп айтқан жоқ. Үйтіп айтқан жоқ, иә. Оның анасы басқа орамалды қызға қарсы болды. Дилбарға келген кезде именно бұл қыз кәдімгі үйленбек түгілі қасында отырып тамақ ішуге тұрарлық қыз емес деп сөйтіп тоқтатты. Шахмырза, мен бірақ оның жасырын себебі анасы қарсы болғандықтан деп ойлайды. Өйткені отырып отырып кеше жақсы көрем, бүгін жеркенем болған бір арасында бір 2 сағат өтпей кәдімгі 180 градус өзгеріп кетті. Менің ойымша Айбек бұл жаңа екеуінің араларында ұрыс туындады ғой. Адамға физически төбелескен ол, ну, құр денесі ауырады болды. Ал мына жерде жайықтың тактикасы духовно ұруда сені. Жүрегім пышақтап отыр ғой. Қыз арқылы сені морально добить. Жаным ша. Морально давить етіп отқан жоқ, просто мен туралы айтқан сөздерін етті да. А так мен бұл жерде Дилбардың өзіне айтқан мен. Айсыздан көзінше де Айсыздан өзің айттым ғой басында. Алдында. Мысалы мен Айсыздан конкурент ретінде көрмеймін. Анам мынау деген сияқты. Демек жайық бұл жерде сен вообще басыңды бүйтіп естен ашып тықпасаң да болады. Айсыздан конкурент ретінде көрмеймін дейсің ба, Айбек? Иә. Бірақ жайық пен Айсыздың арасында Дилбарға қатысты мәселеде айырмашылық бар. Қандай екенін өзің білетін шығарсың. Жаңа естідім сол туралы. Кеше қолдарыммен ойнай алған ба? Айбекпен таныс тоқтайды, тоқтамайды деген ба? Қалай өзің түсіндіріп берсең соны. Қазір естіп отырмын да мен эфирге кеп. Мысалға эфирлер бойы жайықтың Дилбарға деген кейде еділ болып келген кездегі эфирлерінде біз сүйіспеншілікті енді байқадық қой, енді бір көзқарасын ерекше, иә? Ал Айсажанның Дилбарға емес, керісінше Дилбардың Айсажанға деген сондай бір ерекше көзқарастарын байқап жүрген болатынбыз. Менің де Айбекке күдігім бар кешегі жағдайдан кейін. Қандай жағдайдан кейін? Камила? Я кеше мен бір сөз тіркесін айттым, Камила неге тұпыршып кетеді? Жауаптан қашып кетті осылай деп. Сондай бір жоқ, ладно, Камилаға қазір ораламыз сен. Негізі жайық пен Дилбардың өте бір ұқсас бір ерекшеліктері, табиғаты бар да, сұрақтан әдемі құтылып қашып кету, тақырыпты ауыстырып жіберу деген байқайсыздар ма? Екеуінде ғана сондай дүние қолынан келеді. Жоқ, сен жаңағы нәрсеге до конца жауап бер, сосын осы тема біткеннен кейін барып Камилаға көшеміз. Қандай нәрсеге? Жоқ, жаңа қолын ұстап, Айбекпен таныс тоқтай тоқтамайды деп бір ойын ойнаған ба екеуі? Мен екеуі ойын ойнайды. Мен сенің саусағыңды ұстап алатын болсам, Айбекпен танысығын тоқтайды деген сияқты бәске кіреді. Сосын нақсы жеңіліп қалады ол. Дилбар осы Айбекті қинатпай айтсай какие сені білмеймін. Басына не бар? Мен айтқанды айтпай ақ қой, білемін сіз, что мен не айтам, соны айтасың. Бірақ енді Айбекті қинамасай, қалай сен айтқан нәрсені айтасың енді. Қалай сен айтқан нәрсені ол айтады? Не болып отыр? Білмеймін енді. А? Сонымен сен не айтуың керек? Білмедім, Айсыжан не айтайын? Айсыжан жауап айтсаңшы, ол не айту керек? Жауапқа енді Айсыжанға уақыт керек Дилбарды дайындау үшін. Дұрыстап айтып бер қызға. Жарнамадан кейін Дилбар айтып беретін шығар енді. Айсыжан айтқаннан кейін қалай енді сөзін жерге қалдырады. Жарнамадан кейін. Иә, Дилбар, жайық және Айбек мәселесіне Айсажан да қосылып жатыр. Біраздан кейін Камила мәселесін талқылаймыз деп Айбек айтып кетті. Және де тағы да бір студияда жоқ адамды әңгімемізге қосылам деп жатыр екен. Бірақ ол кім екен, біраздан кейін білетін боламыз. Иә, жарнама кезінде Камила негізі Айсажан келіп сыбырлап айтып кету керек еді, саған. Енді айтсашы Дилбар деп айтып отыр ғой, менің айтқанымды деп. Не айтқызды? Білмедім. Ақыр айтпадым. Не айту керек? Айтшы өзің, не айту керек? Жоқ, мен олай айтпадым ғой, мен айттым Дилбар, мен не айтсам соны айтпай, өзің ойыңды айт дедім, екі баланы қинатпай. А, өз ойыңды айт. Иә, өткені мен айтсам... Жоқ, сен айттың жаңа қазір мен айтсам, соны қайталайсың дедім. Мен айтқан нәрсені қайталайды дедің ғой сен. Сен сұрағаннан кейін... Мен айтқан нәрсені айтады дедің ғой сен. Қазір Дилбарға жауап берейін. Ол айтты ғой, этот... Не айтайын дедім. Мен айттым, менен сұрама не айтуға, өзің өз ойыңды айт, екі баланы қинамай деп. Ну, мен ойынша просто енді мен саны айт. Баланы қинамай. Осы Айбек пен жайықты. Мені жақсы көретінді мойындай салсаш тез. Иә, ну типа того енді. Жоқ, олай емес енді.
Жок, энди мен мен деш. Жок, ол мен жаксы көрөм деп турган жок кой. Ол айтат, мени жаксы көрөтүндү мойндой сал энди. Сен кайдан билесиң мен ким жаксы көрөтүндү? Энди көрүп отурук кой энди. Эмне көрүп атсың? Госпожа, баарын осындай мен. Жок, сага по факту сен жаксы көрөтүн сезим бар экен айтты ма? Жок, энди көрүп аткан чыгарсыңдар энди. Мо мен мне так кажется, со. Мен көрүп аткан жокмун, содан сурап отурам сенен. Айбек сага айтты ма? Мен билмейм мен. Я. Я не. Ага, сезим барын айтты ма? Я. А онда неге сенбей, Дилбарга карай дөрек келип, неге жооп бермейсиң деп күдіктеніп отсын? Ол еткені, бұл жерде, сіз өзіңіз осы жерде отсаңыз да, мысалы, үшінші жігіт кіріп атқан кезде, үшінші жігітке сіздің сезіміңіз жоқ болса, оны сіз ұнатпасаңыз, сіз наместе ойланбай, күлмей, жымымай, эмоция берілмей, жоқ деп, отрицала олас, лаканса ачуа дедес. Ал сен Дилбардың ондай екенін бұрыннан қалай білмедің? Ондай деген қандай? Қандай? Қалай отырды деп айтып отсың ғой, сондай мінезін. Мына жерде мен не көріп отырмын Шах мырза, негізі екеуің де еркектікке тән әрекет жасап отқан жоқсыңдар. Жайық сен бұрыннан бір күн жақсы көресің, бір күн сезімің ашылады, бір күн жабылып қалады екен. Ол еркекке тән емес. Айбек, сен де басынан бастап бұл жерге жігіттікке тән келмедің, ашық келмедің. Жасырын арақатынас құрып барып келдің. Ал Дилбар, Дилбарға сен не үшін сеніп отсың деймін да? Мына жерде алдап сенмен сыртта арақатынас құрған адам сені алдай алмайды деп ойлайсың ба? Бір жағынан иә, бар оның. Бұл сөздің табиғаты бар. Яғни сенмен сыбайласып басқа бір мысалы подпольны істі жасаған адам сенсіз де оны жасай алады деген сөз. Мен де осы мәселеде таңғалғанымды түсінбей отырмын, бірақ Дилбардың позициясын мен түсініп отырмын мысалы. Дилбар өзің, мысалы Айбек айтып отыр ғой, неге сен үндемейсің? Иә, сол туралы айтып кетсем өзім. Жын арасыл айтып кетті ғой, сен үш кездесуден кейін маған үйлен деп айттың деп. Иә, мен Айбек саған айтпады емес, айттым үш кездесуден кейін үйленейік деп. Сен не дедің сол кезде? Тексеру керек бір-бірімізді, ойлану керек. Иә, сен тексеру керекпіз, ойлану керекпіз. Мен сені әлі болашақ жарым ретінде көрмеймін дедің. Енді мен де мүмкін сені тексергім келіп отқан шығар. Сен мен екінші рет тексеріп отырсың ба сонда? Тексерістің саны болмайды. Бұл жерде тексеріске дым қатысы жоқ. Сен просто жаңағы жайықтың сөзінен кейін сенің эмоцияң, сен түрің ақ кетті реально. Сонда мен қазір ортаға шығып саған жұп болуға ұсыныс жасауым керек. Бұл жерде сенің ойың бойынша сондай ма? Жаңағы сенің резкі жауап бермегенің, өз өзіңді жауап беру керек. Не деп жауап? Сен до конца отрицать етуің керек. Сен жоқ деуің керек. Жайық ары ойнаш деуің керек. Сен чертила деуің керек. Жайық маған қызым боласың ба деген ұсыныс білдірген жоқ қой? Я жоқ дейтіндей. Мен не айтуым керек жайыққа? Жоқ, жайық, сен вообще мен туралы ойламасаң да, армандамасаң да болады деп айту керексің. Дилбарды сенен тартып аламын деп. Мен айттым ғой, сен чертиласын тартып ала алмайсың, маған конкурент емес. Айбек, бағана ғана мен конкурент көрмей отыр едің ғой сен. Конкурент емес дедім ғой мен енді. Мен не дедім басқа? Кімге? Кімге? Жауап бере кетейінші. Күмсайға. Мынандай өлең бар ғой, Кәмшат жолдауының. Сүйем, сүйем, жек көрем, сүйем, сүйем, жек көрем дегенше. Былай ғой негізі. Оған дейін менде құр Дилбарға деген симпатия болған ғой. Ал Айбек келген кезде кәдімгідей конкуренция сезім да менше. Ол сезімдердің ашылуына бірде бір дәлел ғой негізі жалпы айтқан кезде. Өтірік соқпа. Сен мына жерден Айбектен духың қайтып қалды да, сөзді сөйға қарай бұра салдың. Өтірік Дилбарға сезімің бар сияқты. Бұл жерде Дилбарды молодец деп айтамын. Мына жастарың нешеге келді? Айбек, Жайық, Дилбар нешеде? Кіп-кішкентай қыздың ойынына бітіп ойыншықып отыр екеуің. Молодец Дилбар. Мен айта кетсем болама, кешеден бері күміс айтып отыр ғой, Айбек Дилбарды жөндеу керек деп. Ажырасқан әйелдерге не істесе де жарасады деп айтқан адам мен маған жөнделсін деп айтпай ақ қойсын. А мен қашан айттым? Өз аузыңыздан шықты. Шақпыз жарастайсыз ба? Ажырасқан әйелдерге не істесе де жарасады дедім. Мен не істесе де жарасады деп айтқан жоқпын. Ажыраспаған қанша еркекпен жүрсе де жарасады дедім. Тұрмысқа шықпаған қыздар дедім. Бізге қарағанда сендерге екі есе абыройларың сақтап жүріңдер деген нәрсе айттым тек қана. Дилбар, бұрма. Сен әлі қызсың, саған қонуға болмайды дедің. Ал мен ажырасқан маған жарасады дедім. А болады, жарасады қонуға. Сен ойыңша. Сонда ажырасқан әйелдерге бәрін істей беруге болады. Жоқ, причем тут ажырасқанды қосып отырсың? Сен өз ауызыңнан шыққан сөз ғой, Күмісай. Маған ақыл айтпай қойдың. Жоқ, сөз таба алмай қалдың. Бұл ақыл емес, бұл сенің қандай екеніңді айтып отырмыз көргенімізді. Айбекке сұрақ қойсам. Мына жерде қазір Айсажан, қалай бағанағы мен қарап отырмын да, мұқият тыңдап жатырмын. Сол әңгімеден қалай секіріп кеттіңдер? Мен Айбек, сен білмеймін, қалай Айбекке көңілім толмайды деп айтты, дұрыс па? Мына жерде мен Дилбарға айтқым келеді да. Ақшадан өлдің ба, Дилбар? Мына жерде мен растап кетейін тұра тұр. Бағана жарнама эфир басталмай тұр, мына жерде отырған ақылға айтады. Ақыл айтшы, мені
суши бере бермесин маған, стейк жейтін жерге апарсын, гүл бере бермесин маған, басқа нәрсе деген сияқты. Сонда менің ойлап, енді стористерден қарап жүрміз ғой, саған ауырғанда дәрі кеп береді екен. Олар сенің бәрін жоққа шығарасың. Азанда алып кетеді, қайтарда ал, енді апарып тастайды үйіне. Басқа саған не керек? Ақшадан өлдің ба? Кімде? Сен өзіңмен қызыл дорожкада жүретін жігіт іздейсің. Неге мен сізе алмаймын сонда сондай жігітті? Тоқта, мына жерде енді жігіт іздей алмаймын өзім. Қара, мына жерде менің енді Шахмырзаның айтқаным енді білмеймін, ұят па, ұят емес па сұрағаным қазіршы. Айбек те сен Дилбарды жақсы көреді екенсің. Мына жерде Жайық та қатты жақсы көреді екен. Дилбардың қарызын қайсың жауап бере аласыңдар маған? Мен жауап берем. Жауап бере аласың ба? Себебі мен Дилбарға өзіне жазам, маған обратно ответ бермейді да. Солай мен не істеп жүргеніне сөз айтайыншы, бір жоба басталғаннан кейін бір айдай болып қалды ау деймін. Қашып жүргеніне жазсам жауап қайтармайды. Сай, мен сенен қашып жүрген жоқпын. Енді неге мен жазып сұраймын да, енді Камила ханым, мен деп адамым ғой. Қанша қарыз? Қатты көп сума емес, 25 мыңның көлемінде. Қатты аз да емес екен. Кімге қарыз? Ондай емес, ондай емес. 25 мың теңге. Бір айтты жартысын беремін деп. Жартысын... 25 мың теңге емес. Сен даже білмейсің дау, мен саған қанша қарыз екенді. 25 мың теңге. Қанша теңгесін мен бердім саған? Сен бердің маған 10... Я даже не помню, 11 теңге теңгесін. Мен даже қарамадым да қанша саған. Енді қанша теңге қалды? Ну, примерно енді білмеймін, 11 теңге мың теңгесі қалды. Енді осы сөзді, осы сөзді айтсаң қаншалықты ұят Енді мен Дилбардың өзінен, маған енді шынын айтсам, Айбек қатты керек болды да маған. Осыдан бір-екі күн бұрын Дилбарға жаздым да, бірақ Дилбар ответ бермейді да, соған жыным ұстады мен. Ертесі күнде 8 сағат қасыңызда жүрген жоқ па? Бір минут тұра тұр. Келіп, өзі маған келіп, жағдайын түсіндіре ма деп ойладым. Жансая, сен кеше жазыпсың ғой, осындай-осындай жағдай болып тұр деп айтама деген, беті бүлк еткен жоқ, бетіме қарап іштеңе деп те айтқан жоқ. Сол себепті мен осыны, енді сендер ақыр таласып отыр екенсіңдер, сол нәрсені мен осында қозғаған. Сен жауап бермейді деп отырсың, не үшін өмірде келмейсің қасыма? Мен не үшін келуім керек? Өйткені сендер өмірде келіп, бетіме бір нәрсе айта алмайсыңдар, дұқтарың жетпейді. Айналайын, мен... А бұл жерге жоқ, негізі қарыз берген адам, ну, барып қарызын сұрауға ұялады расымен. Я, Дилбар, сен өзің келмейді, не деп барамын саған? Онда не үшін қазір ұялмай қарызын сұрап отыр, бүкіл халықтың өзінше? Ол сенен сұрап отқан жоқ, ол айтады, ақыры таласып отыр екенсіңдер Дилбардың жүрегі үшін, онда осындай бір қадам жасаңдар, қарызын жауап беріңдер деп отыр. Жол жөнекей 15 мыңды деп жаба салыңдаршы деген сияқты. Маған ондай қадам керек емес. Қойшы, Дилбар. Жансая, болды, жарайды, енді бұның ер азамат ретінде, болашақ ретінде, қазір танысып, сөйлесіп жүрген жігіт ретінде бұл қарызымды мен жауап беремін, бірақ следующий раз бұндай нәрсені эфирде бір-біріңе айту ол ұят нәрсе негізі. Тем более, бірақ Жайықты өндірмей отырған мен ғана байқап отырмын ба? Ақшаға келген кезде. Маған келді да, ана жерде Жайықты, қара Жайық, сен жақсы көремін деп күйініп отырсың да, ал именно осындай қыздың, например, бір қиындығы, ақша мәселесі болған кезде неғып сен мына жерде сүмірейіп үндемей отырсың? Мына жерде Айбек бол, еркекті Айбек қара. Айбек еркек, мына жерде мен даже сөзімді аяқтамай, Жансая, мен жауап беремін, сен мынаны қыздың абыройын ойлап айтып отыр, эфирде айтпа деп. Сен неғып үндемей отырсың? Бетіне қарап күліп. Сонда мен 32 миллион кәсегімді жапқан кезде 10 000 теңгесін төлеп бере алмайды деп отырсың ба? Сен неге жоқ? Мына жерге қазір халық ойлайды ғой, сен өзіңнің ойынды халық сен ішіңе кіріп ойламайды ғой. Неге сен сол нәрсені шығармайсың? Потому что сенде серьезный ой жоқ Дилбарға деген. Мүмкін Жайық менің несемді төлегісі келіп отқан шығар. 10 000 теңгені аз көріп. Итог қараңдар, қазір мен Айбек, сен естіп отырсың ба? Айбек, сен естіп отырсың ба? Подожди, подожди, тоқташ, бір минут, бір минут. Стоп, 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 стоп. Сен не, отқа май құйып отырсың әдейі? Не үшін айтып отырсың, ерегесіп сөйлеп отырсың ба? Жоқ. Не үшін әдейі істеп отырсың? Сен неғып сөзін сөйлесің, сенің сөзіңді сөйлеуге ол лайықты емес болып отыр мына жерде. Мен негізі ұрысып отыр едім мына сөзін сөйлеп отырған жоқпын ғой. Мен спрос алып отырмын, не үшін сен дейді отқан, не үшін біз не етіп отырсың деп. От этого кайфуешь, да? Тебе кайфово, да? Сөзім жоқ, базар жауап келсін. Иә, Дилбарға айтамын да, талантың бар екен ғой, енді соншалықты нервына тиіп ойнайтын, ондай талантыңды босқа құртқанша кішкене ақша табатын жолдарға жұмсап, бір-екі жұмыспен айналысып, солай қолдансаң болатын еді негізі. Мысалы, мен сізден нан сұрап жүрген жоқпын. Менде де негізі ондай оқиғалар болған, бірақ мен ұяламын оны айтуға. Дилбар, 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 сен кішкене ұялсайшы хотя бы. Сен қарыз алдың, мына жерде шап-шап етіп отырсың ғой, ұялсайшы кішкене. Қыз баланың өмірде нан табуға міндетті емес, нан табуға. Еркек адам нан табу керек. Қазір, иә,
Егер Дилбардың несесі қарызы болатын болса, сонда қалай жайық мен түсінбедім. Сонда екеуіңнің араларыңда махаббат болады, ал нанды сендерге Айбек топ бермес пе? Сондай болып тұр ғой, иә. Өйткені Дилбардың қарыздарын Айбек жабат, ал мен оны жақсы көремін деген сияқты. Негізі жарнама кезінде Айсажан жаңағы Дилбарға әңгіме айтама десек, басқаша болды. Енді бұл әлеуметтік желіде жарияланған ашық дүние енді. Екеуінің әңгімесі, бірақ енді сен естуің керек сияқты Жайық пен Дилбардың жарнама кезіндегі әңгімесін. Және бұл әңгіме негізі бір студияда да болып жатыр, бірақ сен бір реакцияңды көріп тұрған жоқсың. Тағы да бір көріп ал. Енді бұл жерде қара, Дилбар нақты бір жауап беріп жатқан жоқ, бірақ дегенменен мысалы жай айтады, эфир сыртында не істейсің, эфирде мысалы мен саған қазір айтамын, сен мен саған ұнаймын ғой, Айбекті қайтесің деген мысалы сауалдың жауабы, сенің кредитке де алған көлігің жоқ қой, яғни. Айбек ерекше, Айбек күшті, Айбекке деген сезім бар емес, сенің кредитке де алған көлігің жоқ қой дейді. Ары қарай айтады, енді менің қазір мәселелерім бар, негізі несиеге болмаса да былай үш машинемді жаңағы задатқа беріп қойғам, негізі бар деген кезде, жоқ, сенде қазір мініп жүрген көлігің жоқ қой, сен жаңағы әжетханаларды жуып жүре бер дейді. Яғни бұл жерде білмеймін енді, Жайықтың бетін қайтарды ма, жоқ әлде сезімін қабылдады ма? Мен былай сұрақ қойшы, Жайықтың машинасы болса, Жайықпен сөйлесіп жүріп кетесің ба сонымен? Жайық. Ақыры дүниеге тақаватсыңдар ғой бүкіл әңгімен. Тем более осындай адамдар. Тем более сен. Жоқ, қараңдар. Менің негізі мен машинам бар. Жайық, мен сөйлейінші. Үйімде бар. Өзімнің жеке. Олар қазір аресте тұр. Осы никогда жүрмейді машинаңды айтайын. Жайық. Жоқ, өзімде жеке зат пайда болуға болмайды маған. Сұрақ ондай болған жоқ. Сұрақ ондай болған жоқ. Ладно, арестан шешілсін. Үш машинаны күнде эфирге кезек-кезек айдап кесін. Үш машина емес, бір машина болады. Бір машина болады. Ладно, үшке бөліп айдап кесін. Не істейсің? Сол сұраққа жауап берсеш? Енді мен жауап берейін, Айбек не болды маған қайта-қайта қадалып? Ергеспей ақ қойшы. Қадалатын нәрсе ғой. Жауап берсеш, сен неме қырсығып отырсың мына жақта? Не айқайлатасың маған? Енді айқайлататын мына жақта эмоцияны шығарып отырсыңдар, екеуің де жыныма тиіп отырсыңдар. Сен де мен жыныма тиіп отырсың. Жауап бер осыған. Сен по факту жауап бер осыған. Мен сөйлеймін, да, мен сөйлеймін, да. Тезірек сөйлеші бол. Асығыс болсаң шығып кете бер. Шығып кете берейін ба тошына? Жоқ, Жайық, сені менің көзімше кемсітті. Айбекті кредитке алған машинасы бар, не істейсің, оны таста деді. Содан кейін мен сені жақтап айттым Жайыққа. Сенің хотя сондай машинаң жоқ қой деп сені жақтап айттым. Ой, я сені Жайыққа жақтап айттым ғой. Маған жоқ, мен сөйлесіп жүрген жігітке солай айтқаны. Менің семьямның владениясында мен есік алдында бар көрген жоқсың ғой. Бар көрген адамдарды сұрасаш, есік алдында қандай машиналар тұрған? Миым атылып отыр мына жақта. Қанағаттандырды ма? Қанағаттандырмайды кішкене. Неге? Білмеймін. Сені ойлап жауап бердім. Толықтай бір жауап бермеген сияқтысың. Тем более анақта күліп жымиып тұрсыңдар. Сен немене қысынды ғой енді. Ол маған сенің көлігің кредитте деп жамандады. Мен айттым сенде ол да жоқ дедім. Сені шақырдым. Жоқ, жаңа видеодағы бір-бірімен сөйлесіп тұрған айтамын да. Соны өзім мен камерадан шатырымды айдырып отыр да. Сен немене анақта ұрзындап, а деп жақындап тұрсың оған. Тақалып қарның мен. Бәсе. Әйтеуір 3 сағаттан кейін дұрыс сұрақ қойылды. Мен жақындаймын. Мына жақта серьезно отырып, басқаша сөйлесін микрофон алғанда. Сен досым емессің. А сен үшін дабыс қатып тұрсың ғой? Мен саған кеше ғана алдынан бері айтып жүрмін ғой. Ешқандай жігітті қасыңа дабыс қатып жақындама. Тем более ананың қолынан ұстап не үшін ойнап жүрсің сен онымен? Осы уақытқа дейін осы нәрсе керек па? Мен ашуланып өйстіп сөйлеп осылай грубыс көрсеткенім. Мен де еркекпін ғой. Мен ашуланбайды емес, ашуланамын. Боқтайтын жерде боқтап аламын. Или че, мен подкалушникпін ба?
Sen эфирдин сыртында да осылай шуланасың ғой. Енді мен қандай сушысым, қандай сондай екен көрсетіп тұрмын. Бірақ мен всегда саған айқайлағанда, ұрысқан кезде, грубыс көрсеткен кезде мен орнымен сен істеген тірліктерің үшін, сен сондай нәрсе дава дейтін үшін мен сол нәрсені ғана істеймін. А ондай нәрсе болмаса, бәрі жақсы үндемей күліп, жаным күрімдеп Ботақан, Қошақан деп еркелетем. Дұрыс па? По факту ғой. Зарина, постоянно 1 минут. Зарина, постоянно бізбен эфирге келеді, алып кетем. Көрісің ғой, қалай сөйлесетінді. Міне Бірақ Айбекжан, үш кездесуде үйленейік, мен мына жерде көп отырмайын, бұндай қауіптерден аулақ алдын алайық деген кезде өзің ойланайын дедің ғой, енді ойланудың нәтижесі осы болды. Ойландырарлық бір дүниелер, сонымен студиямызға бір әңгімеге ерекше бояу қосатын бір адам бар, жаңағы осы оқиғаларға пікір айтам дейді, кім екен және қалай, жардамадан кейін. Жарнама кезінде қандай-қандай әңгімелер жүріп жатыр студиямызда. Бір үлкен бір ботқаға айналып кеттік қой, құрсаң. Қайсынан бастасам екен. Уф, қазір ара жігін ажыратуға тырысамыз, бірақ жарнамаға кетпей тұрып бір дүниені естімей қалдыңыз, Шах Мырза. Мына жерде Айбек айтады. Студияға хабарласатын адам кім ол? Десе, Ділбарға, Ділбар маған тағы да ғашық бір жігіт шығар дейді. Оның үстіне жаңағы да нәзіктің сөзін естіп қалдым. Айбек қайтесің, ол сені бағаламайды. Бағалайтын адамды оңға қарап ізде деп өзің көрсетіп отыр да. Иә, иә, Айбек оңға қарай сал. Айбек, мен мындамын. Миллион теңгеге несе төлеп қойғанша, лучше кредитін жапқанша, лучше 700 мың теңгеге тісімді салып бере саласың. Просто мен сені бағалаймын. Көзіне шөп салмаймын. Басқа осы бір айтын ішінде о, қарап отырсақ, эфирді бірде бір жігітпен танысқан деген әңгіме менде мүлдем шықпады. Бірге флирт деген мүлде әңгіме шықпады. Сол себептен бағаламайтын қыздар болса, кішкене оң жаққа қарап бағалайтын қыздар отыр. Бай нәзік, не болды? Тісім өзімен айт, тісім өзімен айт деп жүредің ғой. Ужас нәзік. Хорошо, Ділбар жаман бола салсыншы мына жерде енді. Жансай оны сама ирония дейді негізі. Айбек, сен өзінде нәзікке жауап бермедің ғой, жоқ деп қарамайды. Қарады ғой, неге қарамады? Жоқ, жоқ демеді да, Дилбар сияқты. Дилбар да жауап бермеді, жайық туралы. Бірақ Айбек, сен де жоқ деме атсын. Бір-бірінен не... Мен... Вы похожи десем... Сен неге бірден жоқ демейсің? Не үшін сразу айтып тастамайсың жауабыңды? Не үшін қарап бұрылып мәз болып отсын? Жоқ, мен докаса, мен сөйлейін да, айналайындар, мен сөйлейші. Ең... Қазір бетекші, Айбек, сен қазір... Ең ауыр жауап дейді, ең ауыр жауап, ең ауыр жауап, ең қатты етін сөз жауап беру дейді, ол үндемеу дейді. Қалай екен саған, приятна ма? Үндемеу деген ол келіскен деген сөз. Сен келістің ғой, значит, сен де келістің ғой. Сен де, получается, сен келіскенді подтверждать етіп тұрсың. Дұрыс па? Мен ерегесіп отқан жоқ, мен әдейі сен тексеріп отырмын. Мен хотя бы деген жоқ емес, сөйледім, сен хотя бы сөйле алмай қалдың ғой, ыржиып оңға бұрылып отырсың ғой, мәз болып. Сен қазір ғана сөзіңді фильтрдан өткіз. Сен осын басталғалы бер, нәзікті айтып жүрсің ғой, мүмкін нәзікке көңілің бар шығар. Бұл жерде біз ойлаймыз ғой, иә, бұл әңгімеге жаңағы ерекше бояу қосатын кім екен студиямызға байланысқа шығып отырған деп. Кім екен, қалай ойлайсың? Сендерге қатысы бар, осы жағдайға қатысы бар, оқиғаға қатысы бар. Негізі, мен примерно енді жүрегім сезіп отыр, бірақ кім болса да звондамаған дұрыс ау. Кім? Мен мамам сияқты. Ол кісіден шығады просто, білемін ғой мен. Осы уақытқа дейін қайталаған. Білесіздер ғой, ол бір нәрсе болса звондай салады. Қызық екен, иә. Жарайды, тыңдайық ол кісіні. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, саламатсыз ба? Айттым ғой. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Қалдарыңыз қалай? Студияда сәл дауысын күшейтсеңіздер, бізге естілмей тұр. Әпке студиямызға хабарласпағалы біраз болды. Қуаныштымыз дауысыңызды естігенге. Айбек айтады енді, менің адам хабарласып жатқан шығар деп сол пайымдап отырды. Иә, не айтарыңыз бар? Ал енді мына Айбек балам, саған осы прямой эфирден сұрақ қойғым келіп отыр. Шыныңды айтшы, Дилбарды сен өзіңнің болашақ жарың ретінде көре аласың ба? Өзіңе ұнай ма? Жақсы көресің ба? Онда немене сөзді көбейтіп отырсың? Болды, алып кел, алып қаш, болды. Қызға кім бар?
кез келген жігіттер көздерін сүзіп қарай береді. Сен оған қарама, өзің көңіліңе ұнайма, болса жарың ретінде көресің ба? Біз қарсы емеспіз. Алып кел. Шақтерім мырза, Камила ханым, тойдан ана той жасап тұрып алып келеміз дейді. Болды. Қажет болса, қазір ұсыныс жасасын, тойды да жасаймыз. Қажет болса, алып қаш деп отырсыз, дұрыс па? Мен алып қашпас ал. Дилбар қызым, сеніңді сұрайын. Менің балам қой бір 50% ұнай ма саған? Дилбар қызым, ұнаса болды, айт маған. 100% ұнайды. Айбек сөйлессем бола ма тәтемен? Тәтемен емес. Тәте қалыңыз қалай? Мама де. Иә. Мама де дейді ма? Негізі. Нәзік деп тұр ғой, қалай мама деймін. Нәзік деген жоқ. 19-да үлгіреп тұрған жас қыз. Оны біз өзіміз тәрбиелеп аламыз. Ең бастысы менің балама ұнаса болды. Тәте, балаңызға мен ұнайтын шығармын, бірақ балаңыз маған ұнаймай деген сұрақ бар ғой бұл жерде. Сол сұрап тұр ғой сенен. Иә. Анандай сөз айтуын өзі ауыр деп ойламайсың ба сен? Соңғы кезде балаңыздың кейбір... Сен, Дилбар, сен лично бізге ұнап отырсың. Балама ұнап отырсаң болды. Арғанын біз өзің шешеміз. Дилбар. Тата көзі бені солай не... Осындай сөзі, осындай не... Қыз бала шешу керек. Еттемен басын... Қыз бала шешпейді, мама! Мама, қыз бала шешпейді. Ренжімеңіз, сөзіңізді бөлген үшін. Есті отырма мені. Дос деген сен Айбек. Дос емес ол маған, мама. Айбек, балам, мен саған айтамын. Дос деген ондай дос болмайды. Дос адамда бір уақыт болады, болды. Басқалар дос емес, басқалар саған. Жолдастар, басқалар саған құрдастар. Құрдастар, жолдастар дейді, болды. А дос деген ол бір уақыт болады. Дұрыс айтасыз, тәте. Мен айтсам болады ма? Айта ғой. Мынандай қазақта сөз бар ғой, мама. Қыз сүйген қалады, жігіт сүйген алады. Осы уақытқа дейін мен Дилбарға қандай көңілім бар екенін, жақсы көремін, жақсы көрмейтін, оны өзіңізге де WhatsApp-тан айттым ғой, сөйлескен кезде жеке. Бірақ алуын алам ғой мен, қаратуын қаратам, бірақ қазіргі сөз ұнамай отыр маған. Не айтып отырсың сен? Қазіргі сөз ұнамаған кезде ол қазір жан-жақта ол жігіттер... Жоқ, жан-жақтан провокация болсын болмасын, ашуға берілсін, эмоцияға берілсін, бірақ енді кішкене шектеу, шекара деген нәрсе бар ғой. Жоқ, болады, оны түсініп отырмын балам. Бәрімізді қыз болдық қой, мен де сенің әкең үйленгенге дейін қыз болдым ғой. Маған талай жігіттер қырқысын жоп алды ғой папаң мені. Қой солай жылап жеңіп басқа. Солай неғып жеңіп шық басқа. Болды, қыздың кішкене бір 50% болса да жақсы көрсе болды. Сен өзің 100% жақсы көре бер. Қыз 50% жақсы көру керек. Қыз бала, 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 қыз бала,